Елбасы өзі айдар тағып белгілеген жылдан кейінгі буын не күтеді. Бұл туралы Жас Отан Жасар қанатының төрағасы Данияр Сүндетбаевпен тікелей байланысқа шығып сұрастырып көрсек. Данияр, қайырлы таң. Жастардың белсенді өкілі ретінде айтыңызшы. Қайырлы таң, Жанар. Қандай өзгерістер күтесіздер? Қайырлы таң. Енді біз мына Нұрлы әлем деген павильонда жиналып жатырмыз. Барлық жастар елбасыны асыға күтуде, жастардың көңіл-күйі жақсы. Енді біз жаңадан осы жастар жылында үлкен жастарға көмек көрсетіледі деп күтіп жатырмыз. Және біз өз тарапымыздан көп жобаларды ұйымдастырып, ол туралы да біз бүгін елбасымызға айтамыз. Жанар? Қандай мәселеге биыл басымдылық берілмек, және берілуі тиіс деп есептейсіз? Мен ойымша енді көп жағдайда енді ғылым білімге көп енді мән берілетін сияқты, өйткені бізде енді жастардың ғылым жағынан потенциал үлкен, және оны дамыту керек. Мемлекет жастар үшін аянып қалып жатқан жоқ, болашақтан бастап бүгінге дейін бірнеше бағдарлама жүзеге асты. Енді жастар тарапынан қайтарым қандай? Өзіңіз сол жастардың арасында жүрсіз ғой, елім дейтін деңгейге жалпы жетті ме? Бізде енді жастар тарапынан инициативалар, идеялар көп. Оны айтап айтсақ, бізде көп деген Жас Отан жастар қанатының жобалары бар. Ол мысалы жастар ауылға деген жоба бастауын алайын деп жатыр. Сонымен қатар Digital Nation, үлкен бізде English for жастар жобамыз, білім орталықтары, сонымен қатар үлкен көшбасшылар мектебі биыл үлкен форматта жұмыс істей бастайды. Данияр, осы тұста тағы бір сауал. Қазақ ұят болады, обал болатының төңірегінде тәрбиеленіп келеді ғой. Сіздің буын нені идеал санайды? Біздің буын негізінен қазіргі таңда үлкен технологияларда үлкен жетістіктерге жеткен үлкен алып тұлғыларды өз енді үлгі тұтады. Мысалы біз Стив Джобс сияқты үлкен сондай ғылым техникада үлкен сондай жетістіктерге жеткен тұлғаларды үлгі тұтады. Данияр, уақыт тауып сұрақтарымызға жауап беріп жатырсыз. Көп рахмет. Ісіңізге сәттілік тілеймін. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Рахмет.